Бөл ауданның тарихи өлкетану музейінде аудан суретшілерінің көрмесі қойылды. Шараға мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы Исатай Қарабаев, балалар өнер мектебінің директоры Людмила Калашникова қатысты. Көрме қойудағы мақсат дарынды оқушыларды қолдап, шығармашылық жұмыстарын назарға ұсыну болып табылады. Ашылу салтанатында аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысы сөз сөйлеп, әрі қарай аудандық Наз Қоңыр фольклорлық ансамблінің әншісі Дархан Тасимов ән орындады. Бүгін мұражайымызда ауданымыздың әртүрлі жастағы суретшілерінің қатысуымен қылқалам шеберлері атты сурет көрмесі оздырылып жатыр. Бұл шараның мақсаты суретшілердің шығармашылығын насихаттау, оларды көпшілікке таныту, қолдау көрсету, бір-бірімен тәжірибе алу үшін мүмкіндік тудыру. Көрмеде әр алуан түрлі жанрды қамтыған еркін тақырыпта картиналар көпшіліктің назарына ұсынылды. Көрмеге Art Masters орталығы оқушыларының жұмыстары қойылды. 20-дан аса шығарма көрермен назарына ұсынылды. Көркем туындылар түрлі тақырыптарда орындалған. Сурет салудың қырсырлары әдемі айшықталған. Анаргүл Күшірбаева, Майя Мирова, Азамат Бабагүржиев, Қарашхан Ақ телеарнасы.